Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, Қызылорда телеарнасында кешкі жаңалықтар. Эфир тізгінінде мен Алданазар Нағымет, алдымен аңдап бар. Жалпы халықтық шара. Аймағымызда 120 мың адам латын қарпінде диктант жазып шықты. Өнер көші ауыл жұртын әнмен жырға бөледі. Бас шаһардың 2 жылдығына арналған шаралар легі жалғасуда. Сырдың бас футбол клубының құрылғанына жарты ғасыр. Осы және өзге де ақпараттар алдағы минуттарда. Жыл жабар уақыт жақын, сондықтан макроэкономикалық көрсеткіштерді жақсартуға барынша күш салу керек. Барлық аудан, қала әкімдері бюджет қаражатының толық игерілуін қадағалау тиіс. Облыс әкімдігінде өткен кезекті мәжіліс отырысында облыс әкімі осылай деді. Жиында жыл қорытындысының болжама нәтижесі айтылды. Бюджет қаржысының игерілуі бойынша құзырлы басқармасының есебі тыңдалды. Сондай-ақ облыстық ардагерлер кеңесінің келер жылға жоспары пысықталды. Облыстық мәслихаттың кезектен тыс 24-ші сессиясы өтті. Онда 2018-2020 жылдарға арналған облыстық бюджеті 1,8 миллиард теңгеге нақтылау ұсынылды. Бұл қаражат мемлекеттік сатып алудан үнемделген, пайдаланылмаған және отбасылық бюджет кірісінен қысқартылған қаржы есебінен қалыптасып отыр. Нақтылауға ұсынылған қаражат елбасы жолдауында айтылған мақсат міндеттерге және облыстағы кезек күттірмейтін мәселелерге бағытталмақ. Үнемделген қаржылар кәсіпкерлікті дамытуға, денсаулық сақтау, спорт саласындағы жобаларды іске асыруға, мемлекеттік жекешелік әріптестік бағытындағы жұмыстарды дамытуға жұмсалады. Жылдың аяқталуына небәрі 1,5 айға уақыт қалды. Барлығымыздың міндетіміз жылды оң нәтижемен қорытындылау. Алдын ала есептемелерге сәйкес экономика мысалдары бойынша осы жылды келесі нәтижелермен аяқтау күтілуде. Өнеркәсіп өндірістік көлемі 830 миллиард теңгені құрап, өткен жылмен салыстырғанда нақты көлем индексі 90% мөлшерінде күтілуде. Оның ішінде өңдеу өнеркәсіп саласында өндіріс көлемі 95 миллиард теңгені құраса, нақты көлем индексі 93% болжануда. Өнеркәсіптің өндіріс көлемінің төмендеуі мұнай және уран өндіруге байланысты екенін білесіздер. Бүгінгі үкіметтің кеңейтілген селектілі мәжілісінде осы мәселе қаралды және біз өзіміздің үкіметтің алдында осы мәселені шешуге байланысты берген ұсыныстарымыздың толыққанды жаңағы шешімін таппағанын айтып елбасының жаңағы қолдауымен біз оны қауіпсіздік кеңесінің қарауына ұсынатынды отырмыз. Үнемделген қаржыларды барынша қажеттілікке жұмсау жоспарланып отыр. Депутаттар ұсынылған шешім жобасын бірауыздан мақұлдап дауыс берді. Мемлекеттік жекешелік әріптестікті дамыту, инвестиция тартудың тиімді құралы әрі кәсіпкерлікті дамытудың тетігі. Қазіргі таңда облыста құны 34 миллиард теңгеден асатын 75 жоба іске асырылуда. Сессияда қаралған 14 мәселенің негізгілері де осы мемлекеттік жекешелік әріптестік негізіндегі жобаларды жүзеге асыру мәселесіне қатысты болды. Денсаулық сақтау, білім, спорт саласындағы жобаларды әрі қарай дамытуға 123 миллион теңге қаражатты бағыттау көзделіп отыр. Келесі бағыттар жаңадан іске қосылған 13 білім беру нысандарын ұстау шығындарына 178 миллион теңге және Қызылорда қаласындағы мектептердің оқушылар контингентінің көбеюіне байланысты 111 сынып жиынтықтарын ұстауға қосымша 90 миллион теңге қаралуда. Негізгі бағытталған мәселенің барлығы, қазының барлығы мына әлеуметтік мәселелерге бағытталған. Бүгінгі сессияда 14 сұрақ қаралды. 14 сұрақты сол 12-сі біреу бюджетті нақтылау, қалған 12-сі сол әлеуметтік мәселелерді шешуге қаржыларды тиімді пайдалану мақсатында мемлекеттік бағдарламаны жаңа мемлекеттік жекешелік әріптестікке сәйкес салаларға жұмсауды нақтылады бүгін. Ол жаңағы индустриялық аймақтарға электр желілерін тарту, мектептердегі бу қазандықтарының қайта қалпына келтіру, ауылдық жерлердегі дәрігерлік амбулаторлардың құрылыстары, спорт алаңдарын салуға сол бағыттарға қаржылар қаралды. Бүгінгі күнге облыстық бюджеттің кіріс көлемі 201 миллиард теңгеден асады. Кіріс көзін барлығы 206 миллион теңгеге қысқарту жоспарланып отыр. Негізгі мақсат жыл қорытындыланар шақта бюджет қаржысын тиімді жұмсап, оң бағыттау. Шолпан Исабекова, Бөгенбай Абасилов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Тікелей эфирде жаңалықтар. Біз білмейтін дүние көп. Тарихымыз шыны керек толық түгенделіп болған жоқ. Құжаттардың мол қоры әлі сыртта. Содан болар күні кеше 500 жылдығын атап өткен Қожамберді батыр туралы дестелі дерек айтар ғалым аз.
Бүгінгі ұрпақ пен келер ұрпақтың әлі де аршитын қазбасы көп. Батыр туралы тарихшылар тірнектеп жүріп, түгендеп көрген мәліметтерге қанығып қайтқан әріптесім айтсын. Біз әлі де көп ізденуіміз керек. Ғылымға, оның ішінде тарихқа терең үңілмесек, күні ертең ол кеңес үкіметі кезіндегідей бұрмаланып кетуі бек мүмкін. Себебі сенсация іздеп бүйректен сирақ шығаратын сырттағы ғалымсымақтар бар. Қазір біздің бір ханымыз не батырымыз туралы батырып айтар, екіндіден ақшамға дейінгі уақытта әңгіме қозғар қауқарымыз жоқ. Әттең дерек тапшы. Қазақ хандығын 40 жыл билеген, жеріміздің бір сүйемін жауға бермеген, қайта кеткенін түгендеген Хақназар хан жайында мәлімет аз болып тұрғанда, оны оң қолы болған Қожамберді батыр туралы мол деректі қайдан алмақпыз? Сұрақ көп. Сол Қожамберді батырдың 500 жылдығына арнайы ұйымдастырылған конференцияда берекелі дүниені сол кезеңнің оқиғасымен өргізіп, белгілі тарихшы Берекет Кәрібаев айтып берді. Қожамберді батырға келетін болсақ, дүниеге келген кезі Қазақ хандығының нығайған кезінде келген екен. Бірақ өкінішке орай Қасым хан қайтыс болғаннан кейін Жәнібек ханның немерелері арасында билік үшін талас жүріп, 17 жылға созылды. Орыс деректерінде мындай тұжырым бар. Казахские нашествия, қазақтардың жаулап алу дейді. Сол Қасым хан тұсында 1520 жылға таман қазақтар кімнің Қасым ханның басшылығымен Еділдің ар жағына өтеді. Еділдің арғы бетін өтеді, Қырыммен байланыс орната бастайды. Тіпті бұл жөнде Мәскеуде хабардар болды. Тіпті Мәскеу енді бұрынғы Батыйдың заманы қайтып келмесін деп Еуропадан көмек сұрай бастайды. Ватиканға бірнеше елшілер келген. Бірақ өкінішке орай 21 жылдың қыс айында Қасым ханның қайтыс болуы оның жоспарларын жүзеге асыруға мүмкіндік бермеді. Берекет Кәрібаев әдеттегідей мазмұнды да құнды дүниелерді айтты. Көп нәрсені көз алдымызға әкелгенде әсерлі шықты сөзі. Хақназар хан Қазақ жерінің батыстағы шекарасын Еділге дейін кеңейту үшін Ноғай билерімен, мырзалармен қалай күресте, солтүстіктегі шекараны да қамтамасыз ету үшін Сібір ханы Көшім ханмен де ашық айқастарға шықты. Сол шайқастарда қаһармандығымен танылған Қожамбердінің рөлі зор. Ел арасында тараған тарихи аңыз әңгімелерде Хақназар ханның Қожамберді батырды мойындауы, онымен арасындағы болған әңгімелер, әрине хан екінің бірімен сөйлесе бермейді, тек қана мойындаған ел ішінде атағы, даңқы, жер жатқан адамдарды ғана мойындайды, соған ғана сенеді. Жаңа аңыз әңгімелерде сондай мәліметтері кездеседі. Қазақтың тарихы мен мәдениеті ауыз әдебиетіне көп сақталған. Солардың бірінде Қожамберді батырдың неге құйысқансыз аталуының себебі былайша суреттеледі. Жерімізге құйысқансыз батыр келіпті, ол Жаманбайдың немере інісі екен деген сөз бүкіл атырапқа жайылады. Содан былай батырдың Қожамберді есімі ұмыт қалып, құйысқансыз атанып кетеді. Әлі талай аршитын ақиқат бар, әлі талай іздейтін деректер бар, әлі талай зерттейтін тұстар бар. Өз елімізден бөлек қазақтар туралы тың деректер шет мемлекеттердің кітапханалары мен архивтерінде көп. Атқарар, назар аударар, міндетті түрде іске асырар тірліктің бірі осы төл тарихымызды түгендеу болып табылады. Дәл осы басқосуда Қазақ хандығының бекуіне ерен ерлігімен еңбек сіңірген батырдың есімін ұлықтау туралы ұсыныстар да айтылды. Менің ұсынатыным Қожамберді ауылында орта мектеп бар. Ол орта мектеп Қазақстан ұлтызым 25-ші съезі атындағы мектеп болатын. Кейін ол түсіп қалды. Қазір ол мектепте есім жоқ. Енді осы мектепке Қожамберді батырдың есімін беруге әбден лайық деп білемін. Ел ортақ, хан ортақ, батыр ортақ, тарих ортақ. Біздің мақсатымыз руға, жүзге, атаға, батырға бөліну емес, сол 40 рудан тараған қазақты біріктіретін, бірлігін нығайтатын, әлемге танытатын тұстарды айту, насихаттау, өткеннен сабақ алу, елдігімізді сақтап қалу, деді өз кезегінде депутаттар корпусының жетекшісі Наурызбай Байқадамов. Қазақта аспандағы ай ортақ, жердегі батыр ортақ деген мақалына сүйеніп айтар болсақ, ақында батырда халықтыкі, ал ол халықтың аты біз қазақтар. Ендеше осындай шараны бүкіл қазаққа ортақ деп қабылдағанымыз жөн. Басқосуда батыр туралы дерек іздеп, осы шараның мазмұнды өтуіне ұйытқы болған бірқатар азаматтар Қожамберді батыр атындағы мерейтойлық медальмен марапатталды. Айнұр Тұңшыбаева, Талғат Сыдықов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Бүгін елімізде латын әліпбиін кеңінен насихаттау мақсатында жалпы халықтық диктант жазылды. Сыр өңірінен 120 мың адам қазақ тілінің жаңа жазу графикасынан өз білімін сынап, ауқымды шараға белсенді қатысты. Алғаш рет ұйымдастырылған игі бастамаға мемлекеттік қызметшілер де ерекше қызығушылық танытты.
Латын әліпбиіне көшу жобасы бір күндік жұмыс емес әрине. Бірнеше кезеңнен тұратын ұзақ мерзімді процесс. Елбасы жыл басында қазақ тілінің латын графикасындағы алфавитін айқындап берді. Онда 32 әріп бар. Ендігі мақсат жаңа графиканы дыбыстық және жазылу емлесін ел ішінде кеңінен насихаттау. Жалпы халықтық диктант соның айқын көрінісі. Қызылорда облысы бойынша 120 мың адам қатысатын диктантта мақсаты латын әліпбиін енгізудің негізгі қағидаттарын халық арасында түсіндіру және де емле ережесінің негізін қалау болып табылады. Тіл білімі саласында қазірге дейін 52 бөліктен тұратын емле ережеміз 108 бөлікке жұмысшы топтың отырысында талқылануы бойынша 108-ге көбейіп отыр екен. Осы ережеміздің бағыты қандай? Осыны айқындау мақсатында және жаңа әліпбиімізді апробациядан өткізу мақсатында Облыс әкімдігіне қарасты мемлекеттік мекемелердің қызметкерлері игі бастамаға үн қосып, өз білімін сынауға ерекше қызығушылық білдірді. Диктант рухани жаңғыру тақырыбында жазылды. Мәтін 77 сөзден құралды. Және де әрбір қатысушының алдына латын әліпбиінің нұсқасы берілді. Мамандар диктант жазуға қатысқан мемлекеттік қызметшілердің жас ерекшелігіне де баса мән берді. Сол арқылы әр буын өкілдерінің жаңа латын графикасын қаншалықты тез меңгергені анықталмақ. Жасы да үлкенінде диктантқа үлкен жауапкершілік танытып, тиянақты жазуға талпынды. Жалпы латын әліпбиі аса қиындық туғызған жоқ дейді қатысушылар. Шын мәнінде мен жаңа осы диктант жазудың басында оны байқап көрдім. Ондай көшуге толық мүмкіндік бар. Енді мен оны қолдаймын. Ондай қатты қиналғаным жоқ. Әліпбиді және оның жазылу емлесін дұрыс осы түсіне білген адамға ол ешқандай қиындық әкелмейді деп ойлаймын. Рухани жаңғыру бағдарламасы қазақ халқының өткенін ұлықтап, өшкенін қайта тірілтуді көздейтін ұлттық маңызға ие құжат. Осы орайда тіліміздің табиғи болмысын сақтап қалуда кириллицадан латын әліпбиіне көшу жобасы дер кезінде қабылданған шешім дейді ұйымдастырушылар. Әділбек Жахан, Бауыржан Қожамұрат, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Еліміз бойынша бір мезетте өткен жалпы халықтық диктант жазуға Қызылорда қаласынан 14 мыңға жуық адам қатысты. Мақсат латын графикасына негізделген жаңа қазақ әліпбиін насихаттау және практикалық тұрғыда меңгеруге дағдыландыру болып табылады. Латын ғарпмен алғаш болып диктант жазғандардың бірі қала әкімі аппаратының бас маманы Арман Дүйсенбаев. Оның пікірінше бұл қадам қазақ тілінің халықаралық дәрежеге шығуына жол ашады сондай ақ. Ұлттық тіліміздің табиғи таза қалпын сақтап қалуға үлкен мүмкіндік береді. Осы латын графикасы бойынша диктант тапсырып шықтық. Өте ыңғайлы. Бұл латын графикасының тиімділігі мемлекетіміздің алға қарай өркендеуіне, өсіп өркендеуіне, болашақта еліміздің жан жақты дамуына үлкен үлесін қосарына сөзсіз. Біз бұл латын графикасын қолдаймыз. Бүгінде әлемдегі 106 мемлекет осы латын әліпбиін қолданады екен. Демек, дүниежүзіндегі ақпараттың дені латын тілінде таратылады деген сөз. Сондықтан жаңа әліпбиді енгізу еліміздің жан-жақты дамуына жол ашпақ. Мамандардың пікірі осыған келіп саяды. Латын әліпбиін енгізудегі көздеп отырған басты мақсат қазақ тілінің төл табиғатын сақтап қалу, яғни өзіміздің жалпы ана тіліміздің орфографиясын және орфоэпиясын ешқандай нұсқаны келтірместен осы латын әліпбиіне көшу. Және сол арқылы ұлттық сананы жаңғырту. Қандай төл әріптеріміз, төл дыбыстарымыз бар, соны ешқандай тілден, басқа тілден енген сөздерге еліктеместен, басқа тілден енген сөздерге қарай бұрып бағыттамастан өзіміздің бастапқы қалпында сақтап қалу. Жас мамандардың, жастардың қызығушылығы көңіл қуантарлықтай жағдайда. Диктантқа қатысу үшін жалпы бюджеттік сала қызметкерлері, мемлекеттік қызметкерлері, сонымен қатар студенттер, оқушылар жалпы 15 жастан асқан азаматтар өз сауаттылық деңгейлігін латын әрпінде тексеруге болады қатысып. Жалпы халықтық диктант елбасы бағдарламасына сай рухани жаңғыру тақырыбында жазылды. Бұл жаңа әліпбиді меңгерудің алғашқы қадамы. Негізі 2025 жылға дейін кезең-кезеңмен латын графикасына толықтай көшеміз. Әкімжан Жолтаев, Бекболат Әбденов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Басқа да ақпараттар. Халық қалаулылары мен мектеп оқушылары парламентінің депутаттары сол жағалаудан бой көтерген рухани жаңғыру орталығында болып, тарихи мұражай жұмысымен танысты. Бой көтерген орталық ғимарат 1925 жылы ұлтқа қазақ атауын қайтарып беру туралы шешім қабылдаған қазақ орталық атқару комитеті ғимаратының дәл көшірмесі ретінде соның сызба нұсқасында салынған. 2 жылдыққа арнайы салынған мынау тарихи мұражайымыз.
Бұл мұражайды өздеріңіз белгілі, Қазақ сырының астанасы болған кездегі сол типте, сол үлгіден алып, мынау тарихи мұражай өздеріңіз көріп отқандай салынды. Бұл жерде бұл біздің басты мақсатымыз мектеп оқушылары депутаттарымен бірге осы тарихи мұражайды аралап, жастардың ой өрісін кеңейту. Кешегі елбасымыздың өзі кешегі соңғы жолдауында келесі 19 жылда 2019 жылда жастар жылы деп белгіледі. Сондықтан жастарды осындай іс-шараларға тарту болып есептеледі. Депутаттар мен оқушылар орталық жанынан ашылған мұражайдың жұмысына қанығып, аймағымызды өткені мен бүгіннен сыр шертетің көрмелермен танысты. Қазіргі заман талабына сай заманауи үлгіде жабдықталған мұражайдың жәдігерлер қоры өте бай. Қыз жылдық мерейтой аясында сырдың сол жағалауына бой көтерген шаһардың алғашқы нысаны ретінде бүгін рухани жаңғыру орталығы мен Қызылорда қалалық тарихи музейінің ашылу салтанаты өтіп жатыр. Біз қалалық оқушылар мәслихаты депутаттары осы мұражайды аралай отыра 500 экспонаттың құрылғанын көрдік. Мұражай бізге өзінің атмосферасымен, өзінің әдемілігімен ұнап жатыр. Және де баршаңызды бүгінгі осы сол жағалаудан бой көтерген керемет мұражайдың ашылуымен құттықтаймын. Елбасымыз келіп, осы плакатының макетін таныстырып атқан кезі, осы сол жағалаудың. Мен ойлаймын, бұл мұражайға бір жерінің әдемілігіне қоярсыздар. Өткенге көз жүгіртіп болғаннан кейін кездесу рухани жаңғыру орталығы мәжіліс залында бас қосумен жалғасып, орталық директор Нұрлыбек Мұнжастың елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы негізінде атқарылып жатқан жұмыстарымен таныстырып, сол жөнінде баяндама жасады. Дарияның сол жағалауындағы рухани жаңғыру орталығына қала мәслихатының депутаттары және оқушылар мәслихатының депутаттары бірге келіп танысып жатыр. Бұл енді бұның өте бір терең мәні бар деп ойлаймын. Біріншіден, ол депутаттар тек өздерін ғана емес, депутаттық корпус емес, осы Қызылорда қаласының 300 мыңнан астам халқының мүддесін көздейтін азаматтар, қалаулылар. Ал енді мынау оқушылар мәслихатының депутаттары болса, оларда өз ортасынан танылған, мойындалған белсенді азаматтар. Бір екі ұрпақтың өкілі депутаттар корпусы бірге келіп, рухани жаңғыру орталығының жұмысыменен, қалалық мұражайдың жұмысыменен танысып, өзара пікірлесіп жатқанның өзінде де үлкен бір жарастық бар. Мына ұрпақтар сабақтастығының қалыптасу осындайдан бастау алады деп ойлаймын. Тәлімі мол шарадан өсіп келе жатқан жеткіншектер рухани азықты бойларына дарытып, ой көкжиектерін кеңейтіп, білімдерін шыңдап қайтты. Қызылорданың қос ғасырлық мерейтойына арналған өнер көші Сырдария және Жалағаш аудандарында жалғасын тапты. Шаһар өнерпаздары ауыл жұртшылығына концерттік бағдарламасын қойып, ән мен жырға бөледі. Қызылорданың 200 жылдық белесі облыс халқына ортақ дүбірлі той. Дархан елдің дәстүрімен қаладан шыққан өнер көші өңірді аралап ауыл аймақ тұрғындарына мерейтойдың лебін сезіндіруде. Бұл жолы бірлігі бекем, тірлігі көркем Жалағаш ауданы шаһар өнерпаздарын ерекше ілтипатпен қарсы алды. Байрақ негіз таңбасы, береке құт арнасы, тарихтың ашқан түндігін, қазақтың қызыл ордасы. Осындай жағдайға бізге жетуімізге осы елде топырақта туған азаматтардың, тұлғалардың, ақын жазушы ғалымдардың, өнер қайраткерлерінің, еңбегерлерінің республика көлемінде жарқырай шығып осы өңірді таныту деп айтуға болады. Қазір қызылордалықпын деп мақтанышпен кезіген жерде айтасын. Біздің спортшыларымыз болсын, әншілеріміз болсын, жаңа айтқан еңбегерлері болсын, Қазақстанда белгілі бір дәрежеде. Сол сияқты ел басқарып отырған қоғам қайраткерлері де қазір Қызылордадан шыққан Қазақстанда өте танымал, зор беделге ие, соның арқасында Қызылорда дегенде елең ететіндей жағдайға жетіп тұрмыз. Қызылордалықтар аудан жұртшылығын өнерімен сусындатып қана қойған жоқ.
елдің ауыз біршілігін нығайтып, еңбекте озат атанып, өлкенің әлеуметтік экономикалық дамуына үлес қосып жүрген жандар қала әкімінің құрметіне бөленді. Ісімен үлгі өнеге көрсетіп, елге сыйлы болған азаматтар шаһардың 200 жылдық мерейтойына арналған төс белгілермен марапатталды. Қызылордан енді бала күнімізден білеміз ғой бұның енді. 200 жылын білмеген менен бергі 60-70 жылын жақсы білемін мен енді. 80 жылын Қызылорданың. Сондықтан қала көркейді, жетілді. Өсінгі жастар бақытты. Алла осы жастардың тілегін қабыл еткен. Со Қызылорданың игілігін көріп атыр. Аудан тұрғындары қалаға әрине жиі қатынайды. Сондағы жеке тұрғындарға қалашылық көшенің өте ыңғайлысы, жөнделгені, абаттанып көркейгені мақтаныш етеді Жалағаш халқы, және де соған үлкен ризашылықтарын білдіреді. Қаладан келген өнер көші аудандық мәдениет үйін дүбірге бөледі. Ақмешіт фольклорлық ансамблі ұлттық өнерді паш етіп, дәстүрлі әндер шырқалды. Концертке жиналған көпшілік сырдың жестаңдай әншісі Үміт Медеуованың өнеріне ерекше тәнті болып, зор құрмет қошемет көрсетті. Мереке құтты болсын, жерлестерімді шын жүректен құттықтаймын. Бұл 200 жылдық мерейтойға да жайдан жай келген жоқ. Қаншама аналарымыздың, аталарымыздың орасан зор еңбегінің арқасында соның жемісін ұрпақтары көріп, тойлап жатырмыз. Мұнан соң өнер көші Сырдария ауданында жалғасты. Облыс орталығына ең жақын орналасқан өлкенің тынысы қаламен тығыз байланысты. 200 жылдық мерейтой аясындағы игі бастамаларға сырдариялықтар да өз үлесін қосып, барынша қолдау көрсетті. Мерекелік кеште аудан әкімі Ғанибек Қазантайып игі лебізін білдіріп, шаһар басшысы бастаған делегацияға аудан жұртшылығы атынан алғысын білдірді. Осы қаланың қасында ауданымыз күнделікті біз көріп жүрміз, қаланың дамығанына, гүлденгеніне, қандай жаңалықтар жағылып жатқандығына. Әр қаланың орталығы ол облыстың айнасы. Қазір өз деңгейінде осы облыстарда қатарында қаланың бірінші орын алып жүрген осы Нұрбек Машбекұлы бастаған ұжымы. Бәрлеріңізге жұмыстарыңызға сәттілік, абырой. Өстіп қаламыз гүлденіп, әдемілеп, көркейіп тұра берсін. Дүбірлі тойдың басты марапаты шаһардың 200 жылдық медалі Сырдария ауданында да өз иелерін тапты. Ардагерлер, білім, медицина, ауыл шаруашылығы секілді түрлі саланың білікті мамандары мен зиялы қауым өкілдері марапат төрінен көрініп, кеуделеріне төс белгі тағылды. Қызылорда қаласы көркендеп әр жыл сайын көркендеп өсіп келатыр ғой. Соған біз, мен ойлайым, өзімізді үлесіміз қосып атырмыз. Қаланың өсіп атқан, көркейіп атқан, дүлті көзбен көріп жүрміз, қуанамыз, мақтан тұтамыз. Бүгін міне ауданымызға келіп, осы тойдың жалғасы ретінде сыр еліне, Сырдария ауданына кеп, өнер көрсетіп, міне паш етіп атыр. Рахмет, жақсы дайындықпен келген екен дайындықпен. Концерттік бағдарламада қаланың өнерпаздары ән мен жырдан шашу шашып, жалағаштық өнерсүйер қауымға керемет көңіл күй сыйлады. Отыз күн тойын, қырық күн ойын дегенде Қызылорданың екі ғасырлық мерейтойын арналған өнер көші енді Шиелі, Жаңақорған аудандарында жалғасын таппақ. Әділбек Жахан, Бөгенбай Басилов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Сырдария, Жалағаш аудандарынан. Еңбек ардагері, халық ағарту ісінің үздігі Бақберген Қожабаев тірі болғанда биыл 90-ға толар еді. Білім саласының дамуына өлшеусіз үлес қосқан арда азаматтың еңбегі туған жері Жалағаш ауданында дәріптеліп, тұғырлы тұлғаның дара жолы атты кітаптың тұсауы кесілді. Адамды ештеңеде еңбектей ізгілендіре алмайды. Бақберген Қожабаевтың өмірде еңбекпен өрілген. Жалағаш ауданында дүниеге келген ол небір қиын қыстау кезеңдерді бастан өткерген. Бозбала шағы соғыс жылдарына сәйкес келіп еңбекке ерте араласты. Қиындыққа жасымай керісінше білім алды, ұстаздық етті. Қоғамдық істерге де белсене араласып, өзекті мәселелердің шешілуіне ұйытқы болды. Ол әр жылдары халыққа білім беру ісінің озаты, ғасыр директоры атақтарын алды. Шара барысында Бақберген Қожабаевтың ғимаратты ғұбыры жайын
жылдарында елге жасаған еңбегімен ұстаздық жолы туралы сыр шертетін тұғырлы тұлғаның дара жолы атты кітаптың тұсауы кесілді. Замандастары мен шәкірттері өз естеліктерімен бөлсе, мектеп оқушылары өнерлерін көрсетіп, арнау өлеңдерін оқыды. Біз әрдайым осындай ел үшін еңбек еткен азаматтарды ұмытпаймыз. Жасаған жолын жастарға үлгі ретінде насихаттап, әрдайым осындай танымдық шаралардың басқасында біз жүруге әрдайым әкімдік қолдау білдіреміз. Сондықтан баршаларыңызға бүгінгі кеш құтты болсын. Ағамыздың жүріп өткен жолы бүгінгі әрбір жастар үлгі өнеге бола берсін. Қайсар футбол клубына 50 жыл толды. Сонау 1968 жылы Сыр өңірінде Қызылорда атауымен құрылған тұңғыш кәсіби футбол клубы алғаш кездесуін Локомотив стадионында өткізген болатын. Бүгінде жарты ғасырда артқа тастаған ұжым өзінің мерейлі мерекесін кең көлемде атап өтті. Бақыт Әділбеков Қайсар командасына 1972 жылдан бері жанкүйерлік танытып келеді. Әр жылдардағы команда құрамындағы үздік ойыншылар мен бапкерлерді жатқа айтады. 46 жыл бойы команданың жеңіс пен жеңілісін көріп келе жатқан ол тілеулес жанның бірі. Қайсардың алтын құрамы отандық бапкер Владимир Никитенко басқарған тұста болды, дейді жанкүйер. Біздің арманымыз 4-ші орын еді. 4-ші орынға жете алмай қалды жамалы. Әттегенай дейтін тұстар болды. Арманымыз ең кемінде 3-ші орын алу. Ал Алихан Әнуар болса, Қайсардың ең жас жанкүйері, жасы 6-да. Әкесін еріп, Қайсардың өз алаңдағы әр ойынын жібермеуге тырысады. Олардың жеңісі үшін ерекше қуанады. Я люблю футбол. Мен футболды жақсы көремін. Маған кімнің ұтатыны қызық. Қайсар ұнайды. Реал Мадрид пен Барселонаның да ойындарын көремін. Қайсардың жеңгеніне қуаныштымын. Тағы да жеңсе деймін. Сол үшін жанкүйер боламын. Мерейлі мереке орай концерттік бағдарлама ұйымдастырылып, түрлі қойылымдар қойылды. Сондай-ақ команда сапында әр жылдары өнер көрсеткен аяқ доп шеберлеріне құрмет көрсетті. Тарихқа көз жүгіртсек, одақ құрамындағы кезеңде Сырдың командасы Волна, Автомобилист, Орбита, Миллиратор секілді бірнеше атауға ие болды. Қызылордалық клуб өзінің ең айтулы жетістігіне 1999 жылы қол жеткізді. Ол тұста Қайсар Харикейн аталатын команда Қазақстан Кубының жеңімпазы атанып, жанкүйерлерге естен кетпес қуаныш сыйлады. Ел чемпионатында екі мәрте үздік төрттіктен көрінді. Жарты ғасырлық тарихында Қайсар бағындырған белес осындай. Ал биыл Қызылорданың бас командасы үздік бестікте. Мерейтой жылында облыс әкімі Қырымбек Көшербаев командаға ел біріншілігінде үздік бестікке еніп, Еврокубок ойындарына жолдамалы міндетін қойған болатын. Бұрын соңды қаралмаған миллиардтаған қаржы бөлініп, барынша қолдау көрсетілді. Қайсар жанкүйерлер атқан сенімді ақтап, биылғы маусымда күткен нәтижеге қол жеткізді. Маусым барысындағы 33 ойында 45 ұпай жинаған команда 11 ойында жанкүйерлерін жеңісімен қуантып, 12 рет тең ойын өткізді. Келесі маусымда біздің команда медаль үшін күресетін болады. Біздің команданың оған әл-ауқаты толықтай жетеді. Командадан тек жеңістер күтеміз және Еурокубокта доп тебеттеп сенеміз. Клубта қаржы жағынан ешқандай мәселе жоқ. Жылдан жылға клуб бюджетін арттырып келеміз. Алдағы жылы Қайсардың қаржы қорын тағы 1 миллиард теңгеге арттырамыз. Сондай аймақ басшысы өз сөзінде келер жылы команданың қаржылық әлеуетін арттыруға мүмкіндік жасайтынын жеткізді. Ал Ғани Мұратбаев атындағы орталық стадион алдағы маусымда қайта іске қосылмақ. Жылдың басында өте қиын болды. Бастапқы 4 ойын, 5 ойын. Одан кейін өзіміздің қолымызға алып, қазір ең соңғы жағында өзіміздің дегенімізге жеттік. Осы 5-ші орынға аяқ жағы тәтті болды. Басы ашы болса да қойған мақсатымызға жеттік. Облыс әкімінің қойғаны өзіміздің де жергілікті ойыншылардың айтулы шара еліміздің эстрада жұлдыздарын қатысуымен концерттік шараға ұласты. Әділжан Бердібек, Бөгенбай Байсенов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Кешкі ақпараттар реті осындай қорытынды шығарылым сағат 21:30-да. Біздің жаңалықтарымызды және басқа да бағдарламаларымызды kazterk.kz-тен Қызылорда телеарнасының сайтына өту арқылы көре аласыздар. Ал қазір ертеңге арналған ауа райы болжамы. Ауа райы дерегінің демеушісі Арбат кешені. Елім заман, жұртымыз тыныш болсын ағай.
Бір мекен бар шаңырақ деп аталған сұлу сырдың сәнменін жасанған дастар ханы ас мәзірі тым бөлек шаңырағы күн секілді дөңгілек. Арбат болып танғанды халыққа бұл күндері парқы бейік нарықта, бұл кешенде не керектің бәрі бар, қонақ үймен саунасы да қалыпта. Лаунж бары, ретро клубы тағы бар, келіндеше ләзәт алсын жан сана. Арал ауданында күндіз 3, түнде 13 градус суықты көрсетеді. Қазалда ауа температурасы күндіз 2, түнде 13 градус суық болады. Байқоңырда күндіз 1 градус жылы, түнде 12 градус суықты көрсетеді. Қармақшыда сынап бағанасы күндіз 1 градус жылы, түнде 12 градус суық болады. Жалағашта күндіз 2 градус жылы, түнде 12 градус нөлден төмен. Сырдарияда күндіз 3 градус жылы, түнде 11 градус суықты көрсетеді. Шиелде сынап бағанасы күндіз 4 градус жылы, түнде 10 градус суық болады. Жаңақорғанда күндіз 5 градус жылы, түнде 10 градус суықты көрсетеді. Қызылордада күндіз 2 градус жылы, түнде 11 градус суық. АКШ доллары 374 теңге 20 тиын. Евро 420 теңге 34 тиын. Ресей рублі 5 теңге 52 тиын. Қытай юаны 53 теңге 78 тиын.